Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін сіздердің назарларыңызға жоба тәуекелін талдау, капитал салым бюджетін оңтайландыру тақырыбындағы дәрісті ұсынамын. Дәріс жалпы 2 сағатқа жоспарланған. Дәріс жоспарына сәйкес тәуекел түсінігі және оның қайнар көздері, жобаларды басқарудағы тәуекелдермен жұмыс, сондай-ақ капитал жұмсаудың оңтайлы бюджетін қалыптастыру бағытындағы сұрақтарды талқылайтын боламыз. Тәуекел белгісіз ықтимал оқиға немесе шарт. Егер ол орын алған жағдайда, ол жобаның орындалуына және нәтижесіне теріс немесе оң әсерін тигізуі мүмкін. Теріс тәуекел қауіп, оң тәуекел мүмкіндік болып табылады. Әртүрлі жобалар көп немесе аз тәуекелдермен байланысты болуы мүмкін. Алайда тәуекелдері мүлдем жоқ бірде-бір жоба болмайды. Тәуекелдердің әртүрлі қайнар көздері болуы мүмкін. Ол адам факторымен, технологиялық, саяси, қаржылық, құқықтық, физикалық, табиғи факторларменен тығыз байланысты. Мысал үшін, тәуекел қайнар көзі құрылысқа рұқсат алу қажеттілігі болса, бұнда рұқсат беруде кідіріс болуы мүмкін. Теріс тәуекел қауіп орын алуы мүмкін. Тәуекел қайнар көзі қызметкерлердің жетіспеушілігі болып табылған жағдайда тәуекел қызметкерлер жұмысты уақытында іске асыруы мүмкін. Демек оның орындалуына біршама аз ресурстар жұмсалады. Бұл оң тәуекел мүмкіндік болып табылады. Тәуекелдердің маңыздылығына тоқталатын болсақ, тәуекел бұл жақсы да емес, жаман да емес. Тәуекел бұл белгісіздік. Қандай да бір белгісіздіктен жобаны ұтуы немесе ұтылуы тәуекелдермен жұмыс қалай атқарылатынына байланысты болады. Бұдан шығатын қорытынды үнемі тәуекелдерді басқару қажет. Тәуекелдердің сипаттамаларына тоқталсақ, тәуекелдің туындау ықтималдығы, тәуекелдің болу ықтималдығын білдіреді. Екінші, тәуекелдің ықпалы, жобадағы тәуекел салдарының дәрежесін көрсетеді. Үшінші, тәуекел шамасы, оның жобадағы басымдылығын анықтайды. Тәуекелдің пайда болу ықтималдығын оның әсеріне көбейту жолымен есептеледі. Жобаларды басқаруда тәуекелдермен жұмыс істеу тәуекел менеджмент деп аталады. Мәні тәуекелдерді жою емес, тәуекелдерді басқару арқылы туындаған жағдайлардан барынша пайда көру, мүмкіндікті пайдалану немесе зиянды азайту. Жоба тәуекелдерін басқаруға тоқталатын болсақ, барлық тәуекелдерді басқаруға жет. Тәуекел қауіптерге жол бермеу, тәуекел мүмкіндіктерді жақындату керек. Бұнда қиындығы тәуекелдердің барлығы белгілі болмайды. Белгісіз тәуекелдерді болжау мүмкін емес, оларды басқару мүмкін емес. Белгілі тәуекелдер болған жағдайда шара қолдануды жоспарлай аламыз. Белгісіз тәуекелдер жағдайында ықтимал шығындарды басқару қорларына ғана арқа сүйейміз. Жоба тәуекелдерін басқарудың мынадай түрлері бар. Бірінші, тәуекелдерді басқаруды жоспарлау. Екінші, тәуекелдерді сәйкестендіру. Үшінші, тәуекелдерді сапалық бағалау. Төртінші, тәуекелдерді сандық бағалау. Бесінші, тәуекелдерге әсер етуді жоспарлау. Алтыншы, тәуекелдерді басқару және оның мониторингі. Бұл жоба тәуекелдерін басқару этаптары десек те болады. Тәуекелдерді басқаруды жоспарлау барысында тәуекелдермен жұмыс неғұрлым сапалы жоспарланған болса, соғұрлым осы жұмыстың оң нәтижелерін алу ықтималы артатындығын білеміз. Тәуекелдерді басқару жоспары жобаны басқару жоспарының бір бөлігі. Тәуекелдерді басқарудың құрылымын және тәртібін сипаттайды. Тәуекелдерді басқару жоспары төмендегі этаптар арқылы жүзеге асады. Бірінші, жобаны орындау барысында тәуекелдердің мүмкін оқиғалары қалай сәйкестен құжаттандырылатынын анықтайды. Екінші, жоба тобы мүшелерінің жобадағы рольдеріне сәйкес олардың нақты тәуекелдерді басқару үшін жауапкершіліктерін белгілейді. Үшінші, тәуекелдерді басқарудың қажетін бюджетін анықтайды. Төртінші, тәуекелдің санаттарын белгілейді. Мұнан соң тәуекелдің орын алғанын тану үшін шекті критерийлерді анықтайды. Алтыншы, тәуекелдерді басқару рәсімдерінің кезеңдігін анықтайды. Жетінші, есептердің нысандарын және үлгілерін анықтайды. Сегізінші, ықтималдылық матрицасын және тәуекелдердің ықпалын анықтайды. Тәуекелдерді басқаруды жоспарлаудың басы бұл жобаны ойластыруда жүзеге асады, ал аяқталуы жобаны жоспарлау сатысының басында ойластырылады. Жобаның өмірлік циклы шеңберінде тәуекелдерді басқару мүмкіндігі азаяды. Ал теріс тәуекелдің орын алуы салдарынан немесе оң тәуекелдің туындамауы салдарынан келтірілетін жоғарғы зиянның ықтималдылығы артады.
тәуекелдерді талдау, тәуекелдерді сәйкестендіру және тәуекелді бағалаудан тұрады. Тәуекелді бағалаудың өзі тәуекелдерді сапалық бағалау және тәуекелдерді сандық бағалау болып екіге бөлінеді. Тәуекелдерді сәйкестендіру бұл жобаға әсерін тигізуі мүмкін тәуекелдерді, оқиғаларды, сондай-ақ олардың триггерлерін, яғни тәуекелді алдын ала анықтаушыларын, хабарлаушыларын анықтау немесе сәйкестендіру және құжаттандыру үдерісі болып табылады. Мұның шарттары оқиғалардың маңыздылығы, салдары, оларға қарсы тұру әдістерін талқыламай, оқиғалардың өздеріне ғана назар аудару қажет. Екіншіден, жобаның мүдделі тараптарын барынша көп тарту керек. Нәтижесінде жоба тәуекелдерінің тізілімі жасақталады. Тәуекелдерді сәйкестендіру әдістері төмендегідей. Бірінші, Дельфи әдісі, ақылмандар сарабы, қатысушылар сауалнамасы, бақылау тізімдері, жол берулер талдауы және SWOT талдау. Жоба тәуекелдері тізілімінің нысаны төмендегідей болады. Яғни тәуекелдерді сәйкестендіру барысында тәуекелдердің пайда болу күні, тіркелу күні, тәуекелдің атауы, тәуекелдің сипаттамасы, оның бастаушысы, тәуекелді тудырған себептер, тәуекелдің салдары, тәуекелдің иесі, тәуекелдің әрекет етуі аяқталған күні көрсетіледі. Тәуекелдерді сапалық бағалауда бұл үдерістің міндеті тәуекелдерді топтарға бөлу және басымдылық тәртібімен орналастыру болып табылады. Сараптамалық бағалау әдістері қолданылады. Бірінші қадамда әрбір сәйкестендірілген тәуекел үшін мыналарды анықтау қажет. Пайда болу ықтималдығы 0,1 мен 0,9 аралығындағы өлшем сызығы бойынша бағаланады. Әсер ету дәрежесі 0,105 пенен 0,18 аралығындағы өлшем сызығы бойынша бағаланады. Екінші қадамда әрбір сәйкестендірілген тәуекел үшін тәуекел шамасын есептеу қажет. Мұнда пайда болу ықтималдығы менен әсер ету дәрежесі көбейтіледі. Үшінші қадамда бағалар мен есептеулерді ықтималдық және әсер ету қалыптамасында орналастыру қажет. Тәуекелдерді сапалық бағалаудың қорытындысы бойынша тәуекелдер тізілімі жаңартылады. Оған әрбір тәуекел бойынша тиісті ақпарат қосылады және тәуекелдер басымдылығы бойынша орналастырылады. Тәуекелдерді сапалық бағалау жобаның бүкіл өмірлік циклы бойы орындалады және жобаның тәуекелдеріне жататын барлық өзгерістерін көрсетуі тиіс. Тәуекелдерді сандық бағалау бұл сәйкестендірілген тәуекелдердің жобаға әлеуетті әсер етуін сандық бағалау. Екіншіден, тәуекелдер арасындағы байланыстарды және бір-біріне өзара әсерін тигізуді анықтайды. Үшіншіден, тәуекелдерді сандық бағалау үшін статистикалық және математикалық әдістер жиынтығы бар. Тәуекелдерге жауап қайтаруды жоспарлау үдерісі мыналарды көздейді. Бірінші, жауап қайтаруға жауапты тұлғаларды тағайындау. Екінші, әрбір тәуекел үшін жауап қайтару сценарийін анықтау және жауап қайтару жоспарын әзірлеу. Сандық бағалау аяқталғаннан кейін тәуекелдер тізілімі қайта жаңартылады. Тәуекелдерге жауап қайтару стратегиялары жағымсыз және жағымды тәуекелдерменен байланысты болады. Жағымсыз тәуекелдер, яғни қауіптерге жауап қайтару стратегиялары төрт бағытты қамтиды. Бірінші, жалтару немесе болдырмау. Бұл тәуекелдің жобаға әсер етуін толық болдырмау. Екінші, азайту немесе төмендету, жеңілдету. Бұл тәуекелдің туындау ықтималдығын төмендету немесе жобаға тәуекелдің әсер етуін азайтуды білдіреді. Үшінші, табыстау. Тәуекелге жауап қайтарудағы жауапкершілігімен қосқанда тәуекел үшін жауапкершілікті үшінші тарапқа ауыстыруды білдіреді. Ал қабылдау, бірінші үш стратегия мүмкін емес, сондықтан тәуекел қабылданатынын білдіреді. Енді оң тәуекелдер, яғни мүмкіндіктерде тәуекелдерге жауап қайтару стратегияларда төрт бағытты қамтиды. Бұнда бірінші, пайдалану. Мұнда міндетті түрде іске асырылуы тиіс мүмкіндіктер болған жағдайда қолданылады. Арттыру немесе күшейту. Пайда болу ықтималын немесе мүмкіндіктің әсерін арттыру. Бөлісу, бірлесіп пайдалану. Мүмкіндік үшін жауапкершілікті немесе оның бір бөлігін үшінші тарапқа беру. Қабылдау. Мүмкіндік пайда болған жағдайда пайдалануды білдіреді. Мониторинг және тәуекелдерді басқару үдерісі мыналарды қамтиды. Тәуекелдерге жауап қайтару жоспарын қолдану, жаңа тәуекелдерді сәйкестендіру және олармен жұмыс
жасау, анықталған тәуекелдердің мониторингі, тәуекелдерді қайта бағалау. Мониторинг қорытындысы бойынша тәуекелдермен жұмыс істеу саласында жобаны басқару жоспарына өзгерістер енгізілуі мүмкін. Тәуекелдерді басқару жоба барысында оның жабылуына дейін жүзеге асырылуы тиіс. Табыстылық дәрежесі бойынша жобалар үш санатқа бөлінеді. Бірінші, сәтсіздікпен аяқталған жобалар, бұл қойылған мақсаттарға қол жеткізілмеді дегенді білдіреді. Екінші, проблемалық жобалар, қойылған мақсаттарға бюджеттің елеулі көлемде асуымен, мерзімдердің кідірісімен, сапаның ішінара төмендеуімен ұштасып, белгілі бір дәрежеде қол жеткізілген жобалар. Табысты жобалар, бұл қойылған мақсатқа белгіленген мерзімде бөлінген бюджет шеңберінде қол жеткізілген тапсырыс беруші нәтижемен қанағаттандырылған жоба. Жобаның аяқталуы бұл жоба нәтижелерін ресми мақұлдау және ресми рәсімдеу және сабақ алу болып табылады. Жобаның аяқталуы сатып алулардың келісімшарттың жабылуы және әкімшілік аяқталуыменен аяқталуға бөлінеді. Әкімшілік аяқталуы тапсырыс берушілермен есеп айырысу, бағалау және ресурстарды жобадан босату, жоба құжаттамасын әзірлеу және алынған сабақтарды қамтиды. Жалпы шаруашылық тәжірибеде кез келген операция немесе басқарушылық шешім ақша қаражаттарының қозғалысын шақырады. Осы қозғалыстың үздіксіздігі, ұтымдылығы мен пайдалылығы көбінесе бизнестің тұрақтылығына, оның экономикалық нәтижелеріне мүмкіндік жасайды. Қаржылық менеджментінде ақша қаражаттарының қозғалысын сипаттау үшін ақша ағыны деген арнайы категория пайдаланылады. Кез келген бизнес кіріс-шығыс және нәтижелі ақша ағындары түрінде көрсетілуі мүмкін. Ақша қаражаттарының қозғалысынан жиынтық нәтиже фирма құнының өсуі түрінде білінеді. Ақша ағыны ұғымы қаржы менеджментінде негізгі болып табылады. Ақша қаражаттарының тапшылығы автоматты түрде өтімділіктің жоғалуына әкеледі. Фирманың менеджменті икемді және тәуелсіз шешімдерді шығара алмай, оның қызметі енді сыртқы субъектілерде, мысалы несие берушілерден бағынышты болып қалады. Бұл жағдайдың нәтижесі банкроттық, мәжбүрлеп құрылымын өзгерту, жұртылу және тағы басқалар болып табылады. Осыған байланысты фирманың барлық түрлердегі ақша қаражаттары қаржылық басқарудың ең маңызды объектісі болып келеді. Инвестициялық жобаның талдауындағы ең маңызды кезең екі негізгі элементтерден тұратын болжамдалған ақша ағынының бағалануы. Кәсіпорынның ақша ағындарын зерттеу тұжырымдамасы мыналарды ұйғарады. Бірінші, кәсіпорын ақша ағындарын олардың жеке түрлері бойынша сәйкестендіруін. Екінші, қаралатын уақыт мерзімде ақша ағындарының жалпы көлемін анықтауын. Үшінші, қаралатын уақыттың жеке мерзімдері бойынша жеке түрлердегі ақша ағындарының жалпы көлемін үлестіруін. Төртінші, кәсіпорынның ақша ағындарының қалыптасуына әсер ететін ішкі және сыртқы сипаттағы факторлардың бағалауын. Бұл тұжырымдаманың мазмұнын ескере отыра, ақша басқару ұйымдастырылады. Жобаның ақша ағындарын болжау инвестициялық талдаудың ең күрделі кезеңі болып табылады. Бірінші, осы кезеңде келесі ақша ағынның әр элементінің шамасы қандай, екінші, ақша ағынның әр элементін іске асыру мерзімдері қандай, үшінші, ағынның әр элементін алу ықтималдығы тәуекелдігі қандай деген сұрақ туындайды. Инвестициялық жобадан экономикалық нәтиже қосымша өзгерістермен немесе ақша ағындарының өсуімен анықталады. Оны іске асыруын келесі кезеңдерге бөлуге болады. Бірінші, инвестициялық, екінші, аяқталу немесе жою кезеңі. Инвестициялық жобаны іске асыру кезеңдеріне сәйкес, оның жиынтық ақша ағынының үш негізгі элементін айыруға болады. Бірінші, ең алғашқы шығындардың таза көлемі. Екінші, алдын ала болжанған қызметтен уақытша жұмсалмай жатқан ақша ағыны. Үшінші, жобаны аяқтау нәтижесінде пайда болған ақша ағыны. Осыменен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға